Тілефирде жаңалықтар. Сыр сахнасының сардары Қазақстан жастар одағы Серпер сыйлығының лауреаты Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бақытбек Темірбеков 50 жаста. Өрелі өнер өкілінің мерейтойы облыстық Нартай Бегежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрында ұйымдастырылып, әріптестері ыстық ықыласын білдірді. Бақытбек Темірбеков театр әлеміндегі тарланбоз таланттың бірі. Ол облыстық Нартай Бекежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрында ширек ғасырдан бері еңбек етіп келеді. Осы жылдар ішінде эпизодтық рөлден бастап, талай тарихи тұлғалардың болмысын сомдады. Енді міне ердің жасы 50-ге шығармашылық шырағын жағып, зор табыспен келіп отыр. Бірде Әшірбек Сығай өзінің бір сын еңбектерінде театр өнерін арнаған, соның ішінде өзің де атап кеткен екен бір мақалаларында. Еке осындай театр сыншысының аузына ілігудің өзі, шығармашылығының сол кісінің саптауына еленуінің өзі бір үлкен бір жетістік қой деп ойлаймын. Театр өнеріндегі жолыңда сен бірден үлкен рөлдерді бастамасаң да, эпизодтық рөлдердің өзінде ойнаған кезіңде республика бойынша үлкен марапаттарға ие болдың. Көркем сөз оқу шеберлерінің байқауында да қатысып Атырау қаласында өзіңнің шеберлігіңді байқаттың. Еке осының барлығы да айналып келген кезде сенің бүгінгі Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері тұлғалық деңгейге жетудегі сенің үлкен бір баспалдақты жолдарың болды. Кеште мерейтой иесі сомдаған үздік рөлдерге шолу жасалып, көзі қарақты көрермен рухани әсерге бөленді. Бағамдасақ, бақытын өнерден тапқан Бақытбек сырлы сахнада жыл өткен сайын кемелдене түскен. Нартай Бекежан, Мұстафа Шоқай секілді тарихи тұлғалардың бейнесін өзіндік сүрлеуімен ел назарына ұсынды. Ал кемелденген шақта Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының рөлін өз дәрігейінде шеберлікпен сомдады. Әлем классиктерінің де шығармаларына тайсалмай барып, Макбетті сыр сахнасында сөйлетті. Сонда да оның болдым, толдым деген кезі жоқ. Бұл жасқа келгенде адам өзі былай алдыңа, артыңа қарайтын уақыттар болады екен. Бұрын енді кішкене жастау болғасын, көбірек эмоцияға салынатын біз. Ал енді қазіргі дәл осы уақытта деп айтсам да болады. Образ жасау үшін оған бір жақсылап саралап барып, түсетін жағдайға адам келеді екен өзі. Өнерменен өмірдің арасындағы алшақтық ол анша ұзақ нәрсе емес. Сахнаның өзі өмір. Шын талант әмбебап болуы тиіс. Бұл тұрғыда Бақытбек Темірбеков темірдей тәртіпті алға салып, өзін үнемі жетілдіріп отырады. Актерлік пен әншілік өнерді құстың қос қанатындай ұғымдап, кәсіби өреден көрініп келеді. Мерейтойлық кеште оның осы қыры айрықша көрінді. Қазір енді орны ерекше. Театрдың барлық ауыр жүгін арқалап жүрген актердің бірі де бірегейі. Бұлай атын атаған кезде қандай кесек, Мұстафа Шоқай, кесек-кесек дүниелер. Басқа бір актерлардың арманда осындай образды ойнасақ екен, шығарсақ екен деп армандайтын образдар. Соның бәрін бұл Бақытбек сахнаға әкелген кезде солардың бір-біріне ұқсатпай, Нартай бөлек, Мұстафа бөлек, Қобыланды бөлек, Магбет бөлек дегендей. Әрқайсын іздену, соның бәрі ізденудің арқасы, оқудың арқасы. Бұл кісінің әншілігі бір төбе, актерлығы бір төбе, өте үлкен мықты актерлардың қатарынан мен үшін. Сондықтан әрбір рөлінде өзінің рөліне деген адалдығы терлеп, тепшіп, барлық рөлдерін соншалықты ыждағаттылықпен ойнайтындығы, сахнаға деген адалдығы біз үшін үлкен мектеп. Мерейтой иесі театрдағы орта буын өкілі саналады. Сондықтан ол алдыңғының ақылын тыңдап, ізіндегілерге үлгілі жол көрсетіп жүр. Сыр сахнасының сардары 50 жылдық белеске осылай жетіп отыр. Елдес Әбілда, Сырым Өтеген, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.